Баршаға сәлем, құрметті көрермендер. Қазір осы видеода көргендеріңіздей видеоның анимациясына ключевой кадр жасауды үйренетін боламыз сіздерменен бірге. Сіздерменен өткен сабақта ключевой кадрды аудио анимацияға пайдалануды үйренген болатынбыз. Енді бұл жолы біз ключевой кадрды цветовой коррекцияға жасауды үйренетін боламыз. Енді біз видеоны таймлайнға тастап аламыз. Өздеріңіз білетіндей видеоны аламыз, таймлайнға тастаймыз. Осы таймлайн бөлімі болып есептеледі. Яғни мына ұзын видеоны мен қысқа қылып кесіп аламын. Сосын кадрды жақындатып аламын. Өздеріңіз білетіндей горячий клавиштер бөлімімен жұмыс жасайтын боламыз. Яғни жақындату немесе алыстатуды қайсы клавиштерде орналасқанын көргілеріңіз келсе, осы жерде осындай кадрды жақындатып алыстататын инструментті осылай үстінен баспастан тінтуірді жай ғана осылай әкелсеңіз, сізге қайсы клавиште осы жақындату, алыстату пәрмені тұрғанын көрсетіп тұрады. Менде мысалы V кнопкасы кадрды жақындату болып тұр, ал S кнопкасы кадрды алыстан көру деген нәрсе болып тұр. Сіздерде дәл өздеріңіз қалағандай горячий клавиш бөліміндегі сабақтарды бір көріп алсаңыздар, монтаж жасауға сіздерге өте жылдам монтаж жасауды тез үйренетін боласыздар. Ал енді біз осы видеодан бастайық. Жанына осылай қосып қоямыз. Яғни осылай видеоны қойып аламыз. Енді біз осы жерде видеоның таймлайндағы видеоның үстіне басамыз және мына жерде корректировка бөліміне кіреміз. Өздеріңіз ключевой кадр сабақтарын көрген болсаңыздар, мынау тұрған белгі осының барлығы ключевой кадр болып есептеледі. Мысалы, осы видеоға мына ключевой кадрды бір уақытта бүткілін пайдаланып осылай әртүрлі настройкалар арқылы істесе болады деген сөз. Ал біз осы жерде бірінші орында мына защитный тон дейді, яғни мына адамның бетіндегі түсті сақтап тұратын фон болып есептеледі. Ал енді осы жерде біз осылай 1-2-3 секундқа дейін кадрды жылжытып аламыз. Сосын линейканы осылай видеоның үстіне таңдалған күйде қойып, сосын мына жерден мына анимация ключевой кадрды қосып аламыз. Мінекей мына жерде бүткіл қосылды. Біз осы жерде тек қана пайдаланған ключевой кадрлар істейді, ал пайдаланбағандар істемейді деген сөз болады. Ал мына жерде бізге более температураны көбейтеміз, яғни ал мына жерде оттенок керек емес, насыщенность бұны да қосамыз барынша. Сосын экспозиция дейді. Экспозиция бұл видеоға чуть яркий цвет береді деген сөз. Контраст бұл яғни бояу. Сіздер контраст қанша көп қосқан сайын сары цвет, одан сары цвет тоқ сары болады, ал қызыл түс тоқ қызыл болады деген сөз. Яғни қайсы түске осы контраст берсеңіздер, сол түс барынша тоқ, яғни темный цвет болады деген сөз. Мына жерде осветление деген бар. Осветление деген біз онша пайдаланбаймыз, яғни бұны меншірмаға қоямыз. Ал мына жерде тени деген бар, яғни дәл осы жерде бізге керек тени деген настройканы мына жерде осы көлеңкені былай ағартады деген сөз. Более видеомыз яркий көрінеді деген сөз. Ал мына жерде ақ түсті яркий қылу немесе төмен түсіріп тастау деген белый деген настройка. Ал мына жерде черный деген бар, қара түсті более ағартады, бірақ бұл бізге онша көп керек емес. Яғни 4-ке қойдым, осының өзі жетеді. Мына жерде гениальность деген бар, яғни бізде гениальность дәл осы жетеді. Резкость, осы резкостьті осылай барынша істеп 4К істеп видеоны 4К форматта істеймін деп ойламаңыздар, себебі бұл видеоның качествосын өте қатты құртып жібереді, яғни текстура. 5-ке қойсаңыздар жеткілікті. Мына жерде четкость деген бар. Четкостьті енді более 38-дерге қойсаңыздар, видеоңызға качествосы керемет болады. Яғни әрбір текстураны дәл осы четкость деген осылай жасап беретін болады. Ал мына жерде қалған настройкаларға тиіспейміз. Мына жерде HSL деген бар, яғни бұл HSL, яғни мына жерде біз адамның бетіндегі түс өзіне жараспай тұр. Яғни мына жер сарылау, мына жер қызылдау болып кеткен. Сол үшін біз осы жерде адамның бетіндегі кожаны осылайша цветін өзгертіп, өзінің қалпына осылай келтірсек болады. Яғни бұғанда осылайша настройка қойсаңыздар болады. Яғни мына жерде бізде қызыл түс өте қатты боялып кетті. Біз қызыл түстің бояуын сәл төмендететін боламыз. Яғни мінекей осы настройкалар арқылы мен адамның бетіндегі түсті более
яркий цвет кылдым. Ал мына бизде осылай ключевой кадр ортага коюлду. Ал енді жаңағыдай мен істеген сияқты қайталагыңыз келсе, дәл осы жерде линейканы аламыз, сосын видеоның басына қойып алып, мына жердегі настройкалардың барлығын нөлге қойып шығамыз. Яғни мінекей мен настройкаларды нөлге қойып шығып жатырмын. Мына жерде автоматты түрде екінші ключевой кадр пайда болды. Яғни мінекей өздеріңіз қазір нәтижені көресіздер. Видеоны осылай ключевой анимация қою арқылы қаншалықты дәрежеде өзгергеніне осылай көз жеткізсек болады. Яғни мінекей более яркий кадр кірді. Яғни видеомызға керемет бояу келді деген сөз. Сіздер бұны дәл осылай қалағанша осындай настройкалармен істесеңіздер де болады. Бірақ бұл жерде егер бір нәрсе бар, ключевой кадрды пайдаланбастан осылай видеоның настройкасын өзгертетін болсаңыздар, мысалға мына жерде мен қазір видеоның настройкасын өзгертетін боламын. Осылайша мінекей осветление дейді, яқта тень дейді, белый цвет, яқта черный цвет. Гениалист. Мінекей мен ешқандай ключевой кадр қоймастан осылай видеоға настройка жасадым. Сіздерге цветовой коррекция жайлы сабақ өткен болатынмын. Алдыңғы сабақтарда сол жерде осы цветовой коррекция жайлы сабақты толық түсініп көріп алсаңыздар болады. Мен дәл осы жерде ешқандай ключті пайдаланған жоқпын. Бұл дегені ешқандай ключ пайдаланбасаңыз видеоңызда ешқандай өзгеріс болмайды. Ол дәл осы күйінде тұра береді деген сөз. Мінекей ешқандай нәтиже жоқ, бұл дәл осылай бір қалыпты тұрады деген сөз. Яғни ключевой кадр видеода түрлі түсті болып жатқан сіздің істеп жатқан настройкаларыңызды көрсету, яғни анимациялау болып есептеледі. Мен мысалы осы видеоға ключевой кадр қоймадым, ал сіздерге енді қойып көрсететін боламын. Мінекей видеоның дәл осы жерінде мына ключевой кадрдың барлығын қосып қоямын. Мына жерде HCL бөлімін пайдаландым, мұны да қосып қоямын. Сосын линейканы алып видеоның бас жағына қоямыз және мына жерде бүткіл настройкаларды нөлге қойып шығатын боламыз. Ал мінекей менде дайын болды. Мына жерде екі ключевой кадр пайда болды. Яғни мен осылай настройка жасадым. Мінекей видеоның бастапқысында бұл өзінің түсі болды. Біз оған бояу бердік. Осы ключевой кадрлар арқылы осы бояу видеомызда осылайша анимация болып, осындай яркий цветке айналып бізге осындай әдемі видеоның кадрын көрсететін болады. Яғни сіздерге осы жерде бір кішігірім лайфхак көрсетіп кетейін. Мына жерде мысалы мына мендегі видео мына дәл осы жерде қиып аламын. Дәл осы жерден қиып аламын. Мына видеолар бізге енді қажеті жоқ, өздеріңізге түсінікті болды деп ойлаймын. Дәл осы видеоны мен қазір көшіріп аламын. Яғни мына жерден копия істейміз, сосын мына жерге копияны қоямыз. Яғни слоймен жұмыс істеген кезде өздеріңіз білетіндей, мына основной дорожкадағы видео осы көрініп тұрады. Сіз қойған слой оның жоғарысынан көрінеді деген сөз. Мінекей осылайша көрінеді. Ал біз осы жерде мына оригинал видеоның цветовой коррекциясын барлығын алып тастайтын боламыз. Осылайша сіздер қолмен барлығын нөл қылып тастасаңыздар да болады. Яғни оны барлығын егер қаласаңыздар осылай настройка арқылы біртіндеп бүткіл настройканы алып тастасаңыздар болады. Ал егер қаласаңыздар мына жерде сброс кнопкасы бар, осын басасыздар. Сол жерде бұл настройкалардың барлығы мінекей бұл настройкалардың барлығы нөл болады деген сөз. Ал енді мына жерде бір кішігірім лайфхак сабағын көрсетіп кетейін. Мына жерде біздің видео бар. Мына жерде видео бөліміне кіреміз және маска бөліміне осылай кіріп добавить маску дейміз және мына разделение деген бар екен. Өздеріңіз көріп тұрғандай мынау боялған кадр, бұл яғни үстіндегі слой, ал мынау негізгі кадр, бұл боялмаған деген сөз. Дәл осы жерде бір кішігірім лайфхак көрсетіп кетейін. Мынау яқта перо деген настройка бар. Сіз осыны более жесткий осылай істесеңіздер де болады. Егер қаласаңыздар мынандай плавныйға қойсаңыздар да болады. Яғни мінекей нәтижені өздеріңіз көріп жатырсыздар. Мен мына жерде жесткийге қойып қоямын, сосын мен бұны 90 градусқа қойып аламын. Яғни дәл осылай қойып аламыз. Сосын бұл масканы дәл осылай шетке қойып аламыз. Біз осылай масканы шетке қойып алғаннан кейін мына жерде ключевой кадрды қосамыз. Сосын видеоның 2-3 секунд өткеннен кейін біз осы
масканы зор септігін тигізетін болады. Яғни былайша мына бұрышқа қоямыз. Яғни мінекей өздеріңіз нәтижені көріңіздер. Бұл көбінесе тренд видеоларда осылай адамдар өздерінің істеп жатқан монтаждарын осылайша реклама қылып, өздерінің клиенттеріне осылай жұмыстарын көрсететін болады. Сіздер де дәл осылай настройкалар жасап, өздеріңіз клиенттеріңізге осылай настройкаларды көрсетсеңіздер де болады. Видео ұнаған болса, достарыңызбен таратыңыздар, өз пікірлеріңізді қалдырып, арнаға тіркелмеген болсаңыздар, арнаға тіркеле кетіңіздер. Сау, сәлемет, аман болыңыздар.